түн ортасында 2000 шаршы метрге жуық жерді алып кеткен жалын кәсіпкерлер мен жергілікті тұрғындардың зәресін алды. Түнгі сағат бірлер шамасында орын алған өртті сөндіруге 100-ден аса жеке құрам мен 23 техника жұмылдырылды. Өрт шалған 1980 шаршы метрдің 437-сі базар аумағына тиесілі. Қалған аумақта сауда орны жапсарлас орналасқан дүкендер болған. Шығынға батқан саудагерлер мен жергілікті тұрғындардың сөзіне сенсек, өрт сөндірушілер әуелде бір қатар кедергілерге тап болыпты. Кім сатып алады бұл арқаны? Міне қазір ешқандай пожарды көрмейді алмайды. Скорый өте алмайды жерде жәрдем. Инвалид не может пройти, бала шағамен ешкім өте алмайды. Бір-бір бәрінде пожар басталды, адамдар бір-бірін итеріп өлтірді. Оқиға орнына жедел жеткендердің бірі қала әкімі Ғабидолла Абдрахымов пен облыс әкімінің орынбасары Жақып Бөгенбаев болатын. Жергілікті билік өкілдері базар қожайындары мен ондағы сатушылармен кездесті. Бұл жағдай өңір басшысы Бейбіт Атамқұловты да бейжай қалдырмапты. Облыс әкімі өртке оранған нысанды қайта қалпына келтіру жұмыстары жүретінін айтып, жұртшылықты сабырға шақырды. Сондай-ақ өртті дер кезінде ауыздықтап, шұғыл әрекет жасаған облыстық төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлеріне ризашылығын жеткізді. Самое главное, никаких бюрократических. Мы должны, чтобы люди вернулись на свои рабочие места, чтобы здесь снова шла торговля. Тілсіз жау дер кезінде ауыздықталды. Зардап шеккендермен адам шығыны жоқ. Айта кетейік, өрт сөндіру кезінде екі газ баллон мен екі бірдей оттекті баллон табылған. Оның біреуі жарылған дейді төтеншеліктер. Дегенмен өрттің шығу себебін зерделеген төтеншеліктердің қорытындысы тіпті басқаша. Өрттің себебі департаменттің арнайы өртке қарсы зертханасымен беруінің қорытындысы бойынша электр сымдарының қысқа тұйықталуынан болып отыр. Қазір арнайы комиссия өрт кезінде кеткен шығындарды есептеп жатыр, бірақ оны кімнің өтеп беретіні белгісіз. Мақпар Ырысбаев, Әділшат Адашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.